Айт құтты болсын, айттық бізден болсын. Астанадағы Әзірет Сұлтан мешіті биыл пітір садақадан жиналған 2,5 миллион теңгені тұрмысы төмен отбасылар мен мүгедектерге үлестіріп берді. 150 адам ақшалай көмек алса, 100-ден жанұя азық түлік түрінде тарту алып, жайма шуақ мерекенің жылуын сезініп қайтты. Ал ораза кезінде бас мешіт 10 мыңнан астам адамға ауыз ашар берді. 360 жанұяға Әзірет Сұлтан мешітінің ұйымдастыруыменен біз осы айттық сыйлық ретінде осындай көмек жасауды шешім қабылдап, соны беріп отырмыз. Мен ойлаймын, бұл да болса біздің қоғамдағы түрлі кәсіпкерлерімізге, өзі әлеуеті жоғары азаматтарымызға өнеге болу керек. Мыңда бір рахмет айтқым келеді мына үлкен Құдай үйіне. Жыл сайын осы құрбан айт болса, құрбан айтта мерекелік дастархан жайып біздің 50-100 адамымызға шақырады. А Рамазан кезінде 24 адамымызға жаңағы кешкі ауызашарға шақырып, бір оншақты күн осы жерде ауызашарға шақырды бізді. Бүгін міне 50 жаңағы азық түлік көмегін беріп жатыр. Шілденің шіліңгір күнінде ораза тұтып, Алладан медет сұраған мұсылман қауым бүгін айт мерекесін ерекше қуанышпен тойлады. Ақжарма тілектерін жаудырып, бір-біріне құтты болсын айтқан жұртшылықтың жүздерінен нұр төгіледі. Ал айт намазында сап тізіп, сәждеге маңдай тигізгендер саны бір ғана Әзірет Сұлтан мешітінде 20 мыңнан асып жығылды. Рамазан айы бойы 29 күн жасап атқан ғибадатымызды, берген садақамызды, ораза намазымызды Алла қабыл етіп, тек қана келесі айттарға амандықпен жеткізе берсін. Аумин, Аллаху акбар.